Тағы бір қызық ертек бар еді. Бұрынғы заманда енді бір султан патша тұрыпты. Оның қызы ауыр қапты, қатты ауыр қапты. Белгісіз ауру, бақсыларды шақырады, дәрігерлерді, шетелден ғылымдарды қайсы емдей алмайды. Содан кейін ол айтады, енді адам табындар, кім оны уже емдейді, соған үйренеді, үйленеді, и енді патшалығын жартысын берем деген ғой. Енді нөкерлер жібереді, нөкерлер далада бәрін іздейді, тоқтатады, таба алмайды. Сосын бір ең күшті бақсы айтыпты, сондай адам табу керек, кімде арман жоқ. Сол арман жоқтың адамын дамбалын шешіп ана қызға берсе, қыз соны ескесе, онда жазып береді деді. И ондай болса жарайды деді. Іздеп жатыр, іздеп жатыр, бәрі үйлендірем деп. И ешқайсысын таба алмайды. И бір кезде бір далада бір алдар көсеге ұқсайтын адам келе жатыр, шапан киіп алған, қолында домбыра. Өлең айтып келе жатыр екен. Оны нөкерлер келіп сұрайды, сенде арманың бар ма? Жоқ, арман жоқ. О, болды, кеттік, екінші патша болдым біздің деді. Давай дамбалыңды шеш деген ғой. Ол шапанын ашып айтады екен, арман жоқ адамда дамбал да жоқ деп. Тағы бір қызық ертек. Бір ауылда кемпір шал тұрған, жалғыз ұлы болған. Ұлы 40 жасқа толды, бірақ үйленбей жатыр, үйленбей жатыр, жұмыс та істемейді. Енді әке шешесі айтады оған, енді үйленсейші, бізге немере керек, не үшін өмір сүріп жатсың деп. Ол енді оларға айтады, мен қайда барамын, менде де дамбалда жоқ, жақсы бір дамбал алып беріңдерші маған, или өздерің тігесіңдер ме. Сосын енді кемпір шал анау зейнетақысын жинайды, сол қалаға шығады, қаладан бір атлас материал алады да келеді де. 4 метр атлас алған ғой, енді келіп жақсылап сол дамбалды тіккен. Сол дамбалы 2 метр кетті, 2 метр қалды, сол енді 2 метр керек болады деп сандыққа тақып қойды. Енді ол дамбалыны киіп қарайды, ол керемет дамбал. Енді барсаш, танысаш, тез. Ой, біздің ауылда қыздар нашар, бәрі чмошницалар. Мен ана басқа ауылға барам, оның қасында Орал өзені болған, сол өзенді өтем деп. Жай төте ғой, барш, қайдан алсаң да бір қызды алып кеш деген ғой. Ол енді шешініп бір қолына шапан ұстайды и жүзеді, шапай сияқты. Бір қолымен жүзіп бара жатқанда, бірақ байқамайды, су дамбалын алып кетеді екен жүзіп келе жатқанда. Енді басқа жаға шығып шапанды киіп білмейді дамбалы жоқ екен. И бір ауылға кіреді, осылай осылай, мына ана жақтың ауылы ма, төрге өт, Орал өзенді жүзіп өткен мықты екесін. Төрге отырғызады, төрге отырып енді қазақша отырғанда несі шапаны ашылып қалады. И ашылып қалғанда бәрі көрініп қалады, бірақ ол енді байқамай отыр, түгел болған ауыздары ашып қарап жатыр, көз бақырайып. Бұл айтады, ұнайды ма, сандықта тағы 2 метр жатыр.
das ist gute Kunde. Eine knappe Stunde, wir am Leben bleiben, wie kann du schreiben? We're very lazy, we're slightly crazy, you become the richest, thank you, all teachers. Je mange pour vivre, tu calcou calibre, elle lise le livre, c'est pas dans ce livre, elle s'endra de libre, pour lire un libre, elle prend des coches, diata, luce. C'è la casa vostra, c'è la cosa nostra, c'è il nostro dicano, con vulcano. Сөйлетілім қазақша, табылады қолбақша, керек жол бізген наша, арақ және тапанша. Керек бізге тамаша, қыза ел, яғни қанша, сәрім айтын басқыша, орысша мен қытайша. В Алматы три жуза. Есть у нас старший, младший, средний Аксуяк. Средний жуз живет в районе Бас, аэропорт на первом Алмате. Запад младший жуз, Аксай Тастак, авторынок и оптовка. Старший жуз на юге, Казгород, Атакенты, Бутаковка, Ловка, да. Почекайте хвилиночку, я же бачу девчиночку. Один одесский очень старый анекдот. Информация. Один немец взвод, два немца армия, три немца агрессия. Один француз любовь, два француза дуэль, три француза буржуазная революция. Один англичанин джентльмен, два англичанина пари, три англичанина парламент. Один еврей точка, имеется в виду торговая точка, два еврея синагога, три еврея государственный симфонический оркестр. Один русский алкоголь, два русских мордобой, три русских очередь мавзолея имени Ленина или первичная партийная организация. Один украинец хозяин, имеется в виду крестьянин, два украинца партизанский отряд, три украинца партизанский отряд с предателем. Один казах, это в голове портфель, начальник или полицейский. Два казаха — это большой дастархан, у каждого в желудке был баран. Три казаха — это уже один армянин склочник, два армянина спекулянты, трех армян не бывает. Один грузин личности, два грузина тоталитарный режим. Грузина. Хорошо, что СССР такого правительства нет. Один уйгур,